Ақмола облысында мүмкіндігі шектеулі жандар үшін ыңғайлы жағдай жасалмаған. Пандус қойылып, арнайы автотұрақ бөлген мекеменің өзінде инфрақұрылымдар талапқа сай емес. Құзырлы органдар тексерген бизнес нысандары мен халық көп жиналатын орындардың 90%-інде осында кемшіліктер анықталды. Аймақтағы тілшіміз Дамир Берікұлы мамандардың Көкшетаудағы кезекті тексерісіне бірге шыққан еді. Проверять будем обеспечение. Это парковка. Пути движения, как передвигается, будет идти инвалид к объекту. Мүмкіндігі шектеулі жандарға ыңғайлы жағдай жасау дегенде көбіміз ғимарат алдына пандус қою деп қана түсініп жүрміз. Алайда олай емес. Алдымен автотұрақ, сонан соң ғимаратқа дейінгі жол, кіреберіс, есік, тіпті табалдырыққа дейін қимыл қозғалысы аз адамдарға қолайсыздық тудырмауы тиіс. Вот порог здесь 5 сантиметров. Это недопустимо. Ал ғимаратқа кірген соң арнайы сары жолақтардың көмегімен мүмкіндігі шектеулі жандарға бағыт-бағдар берілуі керек. Мекемеде кісілерге қызмет көрсететін гардероб, касса, құжат тапсыру бұрышы секілді орындардың бәрінің бекітілген талаптары бар. Нысанда тіпті бөлек дәретхана да қарастырылуы қажет. Ал есіктердің ені 90 сантиметрден кем болмауы тиіс. Вот мы замеряем. Вот, пожалуйста. Значит, здесь 70 сантиметр. Мы видим, это нарушение. Мамандар тексерген Бурабай спорт сарайында осылайша бірқатар кемшіліктер анықталды. Құзырлы орган өкілдері оларға ескерту жасап, олқылықтарды жарты жылдың ішінде ретке келтіруді тапсырды. Олай болмаған жағдайда айыппұл салынады. Ал нысан басшылығы біз мүгедектер үшін қолдан келген бар жағдайды жасап отырмыз дейді. Бізде мүмкіндік шектеулі адамдарға көптеген мүмкіндіктер бар. Осы спорт сарайына келуге бірінші, екінші және үшінші топтағы мүгедектерге бәрі тегін. Енді анықтаған кемшіліктер бойынша біз кемшіліктердің бәрін түзеуге тырысамыз. Сонда үлкен кемшіліктер емес. Халықты әлеуметтік қорғау департаментінің өкілдері соңғы 4 жылдың ішінде осында 200-ге жуық тексеріс жүргізіпті. Нәтижесінде 30 шақты лауазымды тұлға мүмкіндігі шектеулі жандарға ыңғайлы орта қалыптастырмаған үшін 4 миллион теңгеден астам айыппұл төлеген. Ескертуден нәтиже шығарғандар да жоқ емес. Қазақ драма театры да ішінара тексерістен жүргізілді. Тексеріс барысында да пандус, автокөлік тұрағы, санитарлық тұрмыстық орын жайлар бойынша бұзушылықтар болды. Ұйғарымның орындалуы барысында осы бұзушылықтар бәрі жойылды. Ал белгілі қоғам белсендісі Василий Шиманский жағдайдың жақсарып жатқаны шамалы екенін айтады. Ғимаратқа кіруін кіреміз ау, бірақ сол жерге жетудің өзі мұң боп тұр дейді. Вся транспортная инфраструктура, она не готова. Бізде барлық көлік инфрақұрылымы мүгедектерге арнап жабдықталмаған. Теміржол вокзалы, қоғамдық көліктер, әуежай барлығында кедергі бар. Мәселен, мен бүгін әуежайдан қоларбаға таңылған бірнеше адамды қарсы алдым. Жүріп тұру өте қиын. Ал қаладағы жаңа ыңғайлы автобустарға отыру үшін аялдамаға жақындау мүмкін емес. Сосын бізде бірде бір қонақ үй дұрыс жабдықталмаған. Бұл мәселелерді қаншама рет көтердік, бірақ әлі күнге дейін шешілмей келеді. Мүмкіндігі шектеулі жандар көшеде де емін-еркін жүріп тұра алуы тиіс. Ол үшін жолда сөйлейтін бағдаршам, жайлы жаяу жүргіншілер жолағы, ыңғайлы аялдамалар болуы қажет. Көшеде мынандай сары жолақтарды байқаған боларсыздар. Бұл да мүмкіндігі шектеулі жандардың емін-еркін жүріп тұру үшін жасалған. Мәселе мынандай: дүзусіздіктер көзі көрмейтін кісілерге алға қарай бағытталыңыз дегенде білдіреді. Ал алдынан мынандай бұдырлы тақташалар шықса, бұл алдыңызда кедергі немесе қауіп бар деген сөзді білдіреді. Ал ол тақтайша алдағы қауіптен немесе кедергіден 60 сантиметр алыс орналасуы тиіс. Бірақ бұл талап сақталмаған. Алайда мұндай жолақтардың өзі қалада санаулы жерде ғана бар. Мүмкіндігі шектеулі жандарға қоғамда мүмкіндігі мол орта қалыптастырудың тетіктері бұлармен бітпейді. Сондықтан мамандар кім не салса да құрылыс барысында мүгедектердің жайын міндетті түрде ескерсе дейді. Өйтпеген жағдайда онсыз да өзін ыңғайсыз сезініп жүрген ондай адамдар одан сайын қысылып қиналатыны сөзсіз. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, хабар 24.